Әбіләзовтың ісі бойынша өтіп жатқан қылмыстық іске жуырда нүкте қойылады. 23 мамырда сотқа қатысып жатқан прокурор, адвокаттар соңғы ұсыныстарын айтпақ. Осы аралыққа дейін куәгерлерді тыңдау аяқталып, жарыс сөз басталады. Ал бүгінгі сот отырысында судья несе беруге қол қойған күдіктілердің қолтаңбасын сараптамаға жіберу туралы адвокаттың өтінішін қабылдамады. Өйткені соттың алдында құжаттың түп нұсқасы емес, көшірмесі ұсынылған. Ал ондай көшірмемен БТА банктен өзге компанияларға несе беру туралы қолтаңбаны анықтау оңай емес. 3 сағатқа созылған бүгінгі сот отырысында күдікті Садуақас Мемештің қорғаушысы құжаттардағы қолтаңбаның нақты иелерін анықтау туралы өтініш айтқан еді. Шығынды өтеу сақтандыру компанияларының қарыс арқылы өндіріледі. Мәселен, $1 миллион сақтандырылса, құжаты дайындаған компания қаржының 90% халықаралық сақтандыру орындарына қайта сақтау туралы іс жүргізген. Мына істегі $1 миллион 90% 900 мың теңге, ал жергілікті компания тек 100 мың теңге шығарып қана жауапкершіліктен құтылған. Зардап шегуші тараптардың айтуынша, БТА банктен алынған миллиондаған долларды сақтандыру жұмысы да бұрмаланған. Өйткені несие 5 жылға берілгенмен, сақтандыру тек 1 жылға ғана жасалыпты. Берілген несие қайтарылмаса да, оны жоқтаған ешкім болмаған. Мұхтар Әбіләзовтың үстінен жүріп жатқан қылмыстық істе БТА банкінің тағы 3 менеджері тергеліп жатыр. Сот тергеу ісі барысында 200-ге жуық куәгерден жауап алыну жоспарланған. 2000 томдық қылмыстық істе $7.5 миллиард доллардың қалай қолды болғаны анықталатын болады.